Сәлеметсіздер ме, қызықты әңгімелер каналының оқырмандары. Бүгін мен сіздерге қыздан аузы күйген жігіттің әңгімесі туралы әңгімелеп беретін боламын. Каналға тіркеліп, лайк басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Қазақша каналдың дамуына үлес қосыңыздар. 1990 жылдардың басы. Болат Алматыдағы бір зиялы отбасының үлкен ұлы, жасы 23-ке келген орта бойлы көркем жігіт. Өзінен кейін екі інісі бар, әкесі ғалым, анасы мектепте мұғалім. Болат келісті жігіт болған соң, мектепте оқып жүрген кезінде талай қыздың жүрегін жаулаған. Жоғары сыныпта оқитын қыздар оған хат жазушы еді. Жігіттер әдетте ұнатқан қызға хатты алдымен жазады ғой. Ал Болат жүрегі қалаған қызға хат жазып әуре болмайды. Қалада бойжеткендер ауылдың қыздары сияқты емес, көбісі жігітпен еркін қыдырады. Болат 8-ші сыныптан бастап қыздармен қыдыруды бастады. Мектеп бітіргенде оқуға түсу туралы бас қатырмады десе болғандай. Тамыр таныс көп, әкесі атақты университеттің бірінен орын тауып берді. Болат студент атанғанымен сабаққа қатысудан гөрі жолдас жорамен сайран құруға бар уақытын арнады. Университетке анда-санда барады. Сессияны әкесінің таныстары жауап береді деп сенетін. Анасы болса жұмыстан соң үйге келетін туған туыс қонақ күтумен әуре. 3 жылдың сыртта немен айналысып жүргеніне мән бермейді. Болат қызық қуып жүріп жоғары оқу орнының дипломын алады. Әкесінің таныстарына сеніп жұмыссыз қалам деп бас қатырмады. Болатты әкесі кәсіпорындарының біріне қызметке оңай орналастырды. Қызметкер атанса да, Болаттың көңілінен желік кетпей, қыз қырқынмен қыдыруын жалғастырды. Сенбі жексенбі үйде тұрмайтын үлкен ұлды әке-шешесіз де іздемейді әрине. Дүйсенбіде таңға дейін думанды кештің көрігін қыздырған Болат жұмысқа кешігіп келіп, бастығынан бірнеше рет сөгісте алды. Сөйтіп жүргенде бірде ата-анасы оның үйде болған кезін пайдаланып, үйлену жөнінде сөз қозғады. Ұнатқан қызың болса айт, құда түсіп той жасайық деді әкесі. Болат төңірегіндегі көп қыздың қайсысы ерекше, қайсысы болатынын білмеді. Түрлі иіс-су сеуіп, әдемі боянып, сәнді киінетін бойжеткендердің қайсысы да сұлу. Болат үйленуге әлі дайын еместігін айтты. Бір жыл өткенде Болат Айгүл есімді қызға ессіз ғашық болды. Бұл оның өмірінде тұңғыш рет бойжеткенді қалай сүюі еді. Айгүл қаладағы институттардың бірінде жоғары курста оқиды. Әзілкеш, кіммен болса да еркін сөйлесіп, тез тіл табысатын Айгүл Болаттың жүрегін жаулап алды. Жігіт Айгүлсіз өмір сүре алмайтындай күйге түскен. Күнде кешке жұмыстан кейін Айгүлдің үйіне барады. Подъездің алдында көлігін тоқтатып, қыздың шығуын күтеді. Айгүл де көп күттірмейді. Шашын бұйралап, оба-далабын жағып, сәнді көйлегін үстіне киіп, француз иіс-суын бұқтырып үйінен шығады. Екеуі түнгі сағат 2-ге дейін көше қыдырып сырласады. Бұл қызды үйі үшін неге іздемейді? Анасы түн жарымға дейін жігітпен қыдыруға қалай рұқсат береді деген сұраққа Болат ойланып та көрген емес. Жігіт Айгүлмен бір жылдай достасқан соң ата-анасына нақ осы қызды алатынын мәлімдеді. Үйіне ертіп келіп таныстырды да. Екі інісі де, ата-анасы да Айгүл туралы еш пікір білдірмеді. Қыз туралы кім қалай ойлағанына Болат бас қатырмады. Жақындарынан тек анасы ғана ұлының таңдауына қатысты ойын айтты. Балам, бұл қызды тағы біраз сынау керек сияқты, әртіс сияқты ма, қылып тұра ма, қалай өзі, деп Айгүлді аса жақтырмағанын білдірді. Бірақ жасы 25-ке келген үлкен ұлдың келін алатын мерзімін жеткенін ескеріп, іштей көңіліне жақса үйленсін, біз қартаямыз, ұлымыздың қасында жары болғаны жөн ғой, деп қойды. Жастайынан өмірдің құбылыстарына ойланып, төңірегінде жіті мән беріп қарауды білмейтін әке-шешенің жылы алақанына әбден үйренген Болат жар таңдауда да өзінің қателікке ұрынатынын сезбепті. Мұның Сұлтан деген досы бар еді. Студент кезінде жастар жиынының бірінде танысып, ең жақын досқа айналып кеткен Сұлтан Болаттың мінез-құлқына анық. Оның Айгүлге үйленуге ниетті екенін де жақсы біледі. Үшеуі талай той, жиын, думанды кешті бірге өткізген. Айгүлдің жеңілтек мінезді екенін Сұлтан алдымен көрген. Би кешінде барғанда Айгүл Болаттан гөрі өзімен көбірек билегенді есінде. Мені ұнатады деп те ойлаған. Айгүлдің Сұлтанға шуақты көзбен жалт қараған сәтін де ұмытпады. Демек, ойы бар деп қойды ішінен. Бір күні өзі-ақ алдыма келер, асықпайын деді де өзіне. Сұлтан бойжеткендердің мінез-құлқын тану тұрғысынан Болат сияқты емес, сауатты жігіт. Болаттың ата-анасы Айгүлге құда түсті. Қызды келесі айдың ұзататынын болып келісті.
Жігіт жағы тойды 2 айдан соң өткізбек болып шешті. Айгүлдің өмірлік жары болатынына ойласа, Болатқа бар дүние жарқырап кеткендей көрінеді. Сұлтан досына Айгүлдің өзіне айрықша қарағанда, билегенде жібергісі келмей құшағында тартыла түскенін де айтқан жоқ. Жан досының жүрегіне қаяу түсіргісі келмеді. Болатпен шаңырақ көтерейін деп тұрған Айгүлдің көңілі тек Сұлтанда. Бірде Сұлтан жұмыстан шығып, көңілімен қала ішінде келе жатып, қиылыста такси күтіп тұрған Айгүлді көреді. Дереу көлігін тоқтатты. Айгүл бұны көргенде қуанып кетті. Университеттегі соңғы сабақтан шығып, үйіне бара жатыр екен. Үйі қала шетінде. Автобуста адам көп болған соң таксимен жетуді ойлаған. Сұлтан Айгүлді жеткізіп салатынын айтты. Екеуі көлік ішінде әңгімелесіп отырып, бірнеше көшеден өткенде Сұлтан көзінің қиығымен Айгүлге қарады. Ана жолы бей кешінде жігіт Болаттан гөрі өзімен көбірек билеп, құшағында тартыла билеген Айгүлдің сұлбасын елестетті. Көңілін бір желік биледі. «Айгүлия», деді ол бойжеткенге, «үйіңде кім бар қазір?» Қыз ата-анасының ауылдағы тойға кеткенін, інісінің каникул болғандықтан туысының үйіне екенін айтты. Демек, қыз жалғыз. Сұлтан көлігін қыздың үйінің алдына әкеліп тастағанда, Айгүл: «Сұлтанчик, жұмыстан кейін шаршаған шығарсың, екеуміз бірге тамақтанайық», деді. Сұлтан бас тартпады. Екеуі 3 бөлмелі қыз пәтеріне кірді. Айгүл университеттегі құрбылары туралы әңгімелей жүріп, кешкі ас әзірледі. Сұлтанның да көңіл күйі көтеріңкі. Екеуі Болатты мүлдем естен шығарды. Жігіт сол күні Айгүлдің үйіне қонып шықты. Таңертең екеуі бір төсекте оянды. Сұлтан артық сөз айтпады. Құлағына сырға салынып қойған 2 аптадан кейін ұзатылайын деп отырған ару да түк болмағандай жайдары. Әрқайсысы өз жөніне кетті. Сол күні кешке Болат Сұлтанды іздеп келді. Айгүлге құда түсуге жақын досы ретінде Сұлтанды еретінін айтты. «Булка», деді. Сұлтан оған баласына ақыл айтар алдындағы әкесіндей салмақты түрмен. «Айгүлдің өзіңе адал екеніне сенесің бе?» Болат досының бұл сұрағына мән бермеді. Сұлтан досына Айгүлмен түнеп шыққанын жеткізді. «Бұл жайтты саған өзім барып айтайын деген едім. Дос ретінде саған опасыздық жасады деп ойлама. Қалыңдықтың саған опасыз екенін дәлелдеді деп түсін. Иә, дәлелдеуді ойламасам да, бұл күн нәпсі жетегіне кеткен болармын. Бірақ менің қателігімнің арқасында қалыңдықтың адал еместігі ашылды ғой». Болаттың төбесіне жай түскендей болды. Сұлтанға ренжімеді. Қыз күйінде аламын деп ойлаған бойжеткеннің дәл ұзатылар алдында басқа біреумен бірге болғанын ызаланды. Айгүлді тепкілеп тастағысы келді. Сұлтан: «Булка, одан өш аламын деп ойлама, жөніне жібер. Енді ол саған керек емес, маған да», деді. Болаттың анасы қыздарының бұзылғандығын Айгүлдің әке-шешесіне айтып, 2 жақ ренжісіп тынды. Содан кейін Болат Айгүлді көрген жоқ, ол да мұны іздемеді. Содан кейін Болат қыз атаулыға күмән қарай бастады. Досы Сұлтан әке-шесінің таңдауымен көп балалы отбасынан шыққан ауылдың қызына үйленді. Болат жігіт жолдас болып тойға қатысты. Одан кейін де талай тойлар өтті. Көптеген бойжеткен мен дастархандас болды. Бірақ бірде біреуіне көз салған жоқ. Қыз атаулы оған опасыз болып көрінді. Күйіктен ішіп кеткен кезі де болды. Ата-анасы дәрігерге қаратып емдетті. Сөйтіп ол жасы 30-ға толғанша ешбір қыз келіншекке жоламады. 2 інісі бірінен кейін бірі үйленді. Ал Болаттың жар сүйіп балалардың әкесі болуға деген ниеті мүлде жоқ. Жұмыстан келеді, теледидар қосып фильм көреді. Тамақты да жеке ішуді әдет қылған. Ойын-сауық, думаны кеш жас кезімен бірге артта қалғандай, қыз қуып қызық іздеу деген мүлдем санасынан шығып қалған. Қызметінде де талай қиындықтарға кезікті. Бастығымен қоса қаржылық дауға ілініп, әкесімен күшінен аман қалған. Сондай кезде барар жер таппаған соң түнгі клубтарға кіретін. Жолдастарының бәрі үйленіп кеткен. Ата-анасымен бойдақ күйде тұрып жатқан осы ғана. Болат түнгі клубтан үстіне ілер-ілінбес лыпасы тәннің болмашы жерін жапқан нашар қыздар қарай бастады. Түнгі клубтың тәмін татқан ол жасы 40-қа толғанша жын ойнақ мекенін екінші үйге айналдырды. Жарқыл-жұрқыл жын ойнақ мекені жанына жұбаныш секілді. Болат жасы 41-ге толған жылы қатты ауырды. Дәрігерге қаралып еді, жыныс мүшелерінің жұқпалы ауруы деген диагноз қойды. Ата-анасына айтпай ұзақ емделді. Жыл өткенде дәрігер: «Өзіңізді күтіңіз, таза жүріңіз. Ем бұнымен бітті екен деп ойламаңыз. Мына дәріні ішіп, уақытлы келіп тұрыңыз», деп айтқаны бар. Маңдайын ақшалып, сақалына қырау түсе бастағанда сезді.
Кейде қоғамдық орындарда ескі достарын көріп қалады. Кейбірінің балалары үйленіп, тіпті немере сүйіп отыр екен. Саған қартаю ерте, үйлен деген екі інісінің сөзіне құлақ аспады. Інілерінің үш-үштен баласы бар. Алды жоғары сыныптарда оқиды. Болаттың жасы 50-ге толды. Келіндері қайнаға ретінде Болатты құрметтегенімен, әлі де болса да жеке отбасын құрып, бөлек тұрса да деген ойлары бар. Мұны туыс қыздарымен таныстыруды да жоспарлаған. Бірақ жас кезінде қыздан аузы күйген азаматқа жар табу жөнінде жанашырлардың жоспары қашан жүзеге асары белгісіз. Құрметті Қызықты әңгімелер каналының оқырмандары, егер менің әңгімем ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.